Міне, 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 қайда кетті мынау? Урод, қашып бара жатқан қыз. Ей, әкеңнің аузы, ұрма мен, жынсың ба? Мен ғой вообще то охотник. Барлықтарыңа салам, Синемалайт. Короче, достар, бүгін біз Tesla Craft серверінде, яғни айтқанда, прятки режимін ойнайтын боламыз. Прятки деген режимнің не екенін білетін шығарсыңдар. Бүгін шамалы разнообразие жасайын деп, мен деген мынандай осындай прятки, анау мынау деген, Bed Wars деген сияқты ойындар түсіріп тұратын боламын. Өйткені выживаниедан іштерің пысқан шығар сендердің. Так, прятки ойынын ережелерін білетін шығарсыңдар, өздерің ойыннан да көресіңдер енді. Сендер білмесеңдер енді қайдам енді. Так, если менің арнама видео басталмаса, бұны айта кетейін. Менің арнама бірінші рет келіп отырсаң, каналға жазылып және де лайк басып, коммент жазып кет. Ал мені бұрыннан қолдап келе жатқандар болса, осы жерден сендерге шын жүректен рахмет. И және де ойын басталды. Мен біреуге барып, біреу бірдеңке болуым керек қой да. Значит, мен қазір, опа, мен булыжникпін да, булыжникпін. Булыжник болып тығыламын ба сонда, пацаны? Сондай бірдеңке болып тұр ғой да. Значит, мында барып, мындағы жердегі, так, мында тығылсам болады да. Оп, оп, осы жерге, а, міне, осы блокқа. Осындағы блокқа табамын. Ана, міне, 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 тағы бір булыжник тығылып жүр мында. Короче, енді по идее, если түсіндіріп кетейін, басқа бұл блоктар келіп бізді түртуі керек, по идее. Сондай бірдеңке ұстап аламын. Міне, ровно тұрдым, мынадан артық ровность жоқ енді. Так, вы не можете стать перманентом блоке на этом месте. Не дейді? Мынау не дейді мынау? Бұл жақта тұра алмайсың дей ма? Жарайды, мында тұра аласың. Чатта бірдеңке деді ғой. Так, уже біреу убит екен. Значит, ше? Значит, нормально ма? Болады ғой мынау, по идее. Так, по идее. Вы выглядите как перманентный блок. Опа. Все. Вы получили свой набор предметов дейді. Опа, мен де біреуді өлтіре аламын, значит, да? Лук хайдера, деревянный меч. Мен сонда блок, басқа блоктарды өлтіре аламын ба или қалай? Че-то түсінбей тұрмын мен. Үш коин. Опа, коин, коин. Мыналарды атсай аламын ба че-то мен сонда? Или қалай? Пайда жоқ, по идее. А, пайда жоқ екен. Мыналар, мыналардан қорқу керек екен. Да, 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 міне, мыналардан қорқу керек. Мен осы моментте қашуым керек, анау мені өлтіріп тастайды. Өлтіріп тастайды, анау мені ұстап алса. Резко қашып кету керек, қашып кету керек, қашып кету керек, қашып кету керек. Ананы көрдіңдер ғой, жаңа қалай өлтіріп жатқан. Маған қуып келе жатыр ана ішінен, қараңдар. Қазір шығады ана іші. По идее, ана ішінен шығады қазір. Опа, анау қуып келе жатыр уже. Прикиньте, уже осылайынан, по идее, супер бонус через будет зачислен дейді. Так, мен досыма көмектесемін мындағы. Мындағы досым қайда? Так, игра закончить, супер бонус заспавнен дейді. Ой, мама, өліп қала жазайын. Бүйтіп, оп, оп. Ей, ё, мынау қатты қырылады ғой. Болмайды. Так, а, жоқ, вот, убит. На, найс. Так, вы стали охотником. Ожидайте свою респаунщика хайдеров. Ей, мен охотник болсам, іздейін да енді. Қалай іздеймін че-то? А, а, ё, өліп қалсам. Осылай охотник болып, значит, блоктар іздейді екенмін, да? Понял? Так, мен жаттап алдым жаңағы жерді. Міне, мынау біздің блок емес. Міне, мынау көрсіңдер ғой. Ей, кім ұрған мен? Мама, ана жақтан блок жүр, осыны өлтіру керек. Е, мыналар қатты қырылады ғой. Мен уже хпымды кетіріп тастады. Лукпен атайық. Опа. Так, бәрі қуып жүр ғой ана бір блокты, бір ағашты бәрі қуып жатыр, қараңдар. Че-то мында тағы блоктар жоқ па басқа? Мен бағана басқа блок көріп тұрмын да. Бағана мұз деген, андай жерде мұз жоқ мысалға. Ана жақта мұз тұрды. Значит, ол да бір, значит, бір хайдер болып тұр ғой, да? Мына мұз менің ойымша сондай. Мынау да тексеріп, а, жоқ, ондай емес па, не? Лол, біз сонда қателестік па? Так, қандай блоктар бар? Булыжник сосын. Булыжник қана емес, булыжник, мұз, тағы мынандай ағаш сияқты мынандай блоктар айналды. Так, бізде бесконечность па лук? Бізге лук бесконечный екен. Лукты бесконечный бүйтіп атып тексере береді екенбіз. Так, өте керемет бұл деген. Опа, сундукта да ештеңе жоқ. Я думал, бірдеңке болады, бірдеңке болады деп ойлап едім. Мындағы сандық ше, біреулер сандық супер бонус будет заспавнен дейді. Ол не бәле? Че-то мен мынандай режим вообще білмеймін. Өмірімде бірінші рет ойнап жатырмын. Если ұнамаса, ренжімеңдер. Так, игра закончится сервис бірдеңке бірдеңке. Апа, міне, міне. Не істейді мынау? Брат, маған да берші. Не істеді мынау? Мынау біздің блок емес. Или жоқ па? Че-то, че-то біртүрлі. Вообще түсініп жатқан жоқпын кімді ұратынын. Мен мысалға мындағы анау ананы жаңа басып бір жерге ұшты да. Так, тұра тұрыңдар. Не істеп жатсыңдар мынаны? Оп. Подождите, чтобы, так, показать способности. Қазір көреміз, бір способностьім бар ғой менің, да? Ей, давай. Ой, дымға пайда жоқ қой. Ана жақта ТНТ жарылды. Так, оказывается, хайдерлердің бәрін өлтірді. Игра закончена, для подбирания любая деп басайық, тағы бір ойынға кірейік. Екінші катка басталды. И және де қандай блокпыз? Арбуз, найс. Ең жаман блок, біз арбуз болдық. Еде, едіңдер. Так, мен охотник өлтіріп тастаса, мен охотник. Так, здесь был точка. Кетші бар. Бір нормальный нәрсе тұрма десем, так, жарайды. Қарбыз болып мен қайда тұрсам болады? Гарантия, мындай жерлерде қарбыз тұрмайды да. Так что охотник келе жатыр. Так, или жоқ, өліп қалайын, брат, өлтірші. Өтініш, өтініш, өлтір, өлтір, мен охотник болайын. И охотник болған кезде, вот уже нормально. Вы стали охотником дейді. Ожидайте своего респауна дейді. Қазір мен респаун жасаймын бір 5-10 секундта, и сол кезде охотник боламын. Так, біз респаунить еттік, и біздің жанымызда топор. Опа, в общем, мынаны ата саласың ғой. А, жоқ, болмайды екен. Е, мен, короче, жаттап алдым қалай, қалай, кім кім жаққа барғанын. Мында қарай, опа, ештеңе бармапты. Так, е, мынау мен өлтірген адам ғой жаңағы, ешек нах. Жарайды, мен өзім өлдім бірақ одан. Так, мындағы жерлерде ешқандай нәрсе жоқ да, ешқандай блоктарда біздің, по идее, ондайлар. Опа, кітап. Так, кітап жүрген бағана, кітап жүрді ғой, кітап, кітап, кітап. Бір блокқа кіріп кете ма или қалай, басқа блоктарға да істеп тастауға бола ма? Так, мындағылардың бәрін сындырып, ұрып, ұрып, сындыра берейік. Че то ол қайда кіреді, қайда кіреді? Оп, оп, бәріне лук атайық. Блин, мынау че то таппай жатырмын. Опа, міне, мынау, по идее, таптым ба? Собирайте еще конфет. Ой, хэллоуинский конфет екен, конфет екен ғой, оказывается. Так, мында біреуін лақтырамыз. Міне, таптық, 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 таптық біздің нені. Міне, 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 міне. Қайда кетті мынау? Урод, қашып бара жатқан. Ей, әкеңнің аузы, ұрма мен. Жынсың ба? Мен ғой вообще то охотник. Ей, қойыңдар, өлтіресіңдер. Жынды екен ғой аналар. Е, мыналар мені кәдімгі лукпен атып ұрып жүр ғой, достар. Ұят жоқ, ұят жоқ. Қатып жүр ғой мынау. Опа, біреу минус. Так, екінші, екінші, бері кел, ешек, музыкальный блок. Оп, опа, опа. Е, вообще то мен ғой охотник, брат, қойсай. Ей, нахуй, кет, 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 кет. Е, ма, мен вообще то охотник едім ғой. Өлтіріп тастаған ғой мен. Пиздец, аналардың способностьтары. Способность лақтырма, не істеп. Так, новыйдан охотник болып шығамыз біз деген новый цельдармен. Көрдіңдер ғой, қалай мені какой то бір какой то неде өтіп тастаған. Мен вообще сене алмадым ондайға, ондай болады деп ойламадым да даже. Соған охотиться етуге бараттық біз енді. Братишка, тауып аламын мен сені. Музыкальный блок, урод. Мініп отыр, ешек, неме, бері кел. Мал, мал, мал. О, өлді. Осының кесірінен мен ұтылып қала жаздадым. Так, мында бізде тағы біреу шығуы мүмкін. Лақтыра. Ештеңе жоқ екен. Ешкеде лақтыра салады. Ондай жоқ екен. Оказывается, бұяқ таза. И мұнда новыйдан келсек, біздегі, білмей тұрмын, кітаптар болатын еді ғой осындай жерлерде. Кітап жаңағылар, байқадыңдар ма, сындырмасақ таба алмайды екен. Супер бонус будет заспавнен через бірдеңе сіріңке дейді. Аналар, менде супер способность болды да бағана, бүйтіп секіретін охотниктардың өзінің. Әлі істеп тұр ма екен? Так, қайда тығыла? Опа, міне, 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 міне. Мыналардың бәрі лағып кетті мына жаққа, типа ТП жасатып жіберді ау, иә. Так, оп, ишак, бері кел, бешак, ишак, ишак. Мынаны қалай істейміз? Жеге, жеган, жекечан. Давай, атыңдар. Опа, тигіздік. Оп, давай, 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 давай. Мынаның бәрі бір алтынды қуып жүр. Так, мына жаққа қарай атамыз. Все, өлтіріп тастадық оны. Бізде төрт хайдер және де охотниктан тоғыз. Ойбай, бәрі охотник болып кетті ғой. Да, енді, опа, міне біреу жүр, міне біреу жүр. Мә, мыналарға бонус бер. Бізде дым күш жоқ енді. Так, мында бүйтіп кімді тартып тұрсаң, секіртеді. Қазір біз соның арқасында бүйтіп секіріп бірдеңкеге жетіп аламыз. Так, мындағы жаққа секірейік. Бір, екі, үш, давай. Опа, нормально. И ендігі блоктарды, міне, мына блоктар, по идее, сол. Опа, міне, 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 міне. Вот уродина. Бері кел, әкейінді. Осы бағана маған жабылған блок емес пе еді, да? Сол маған жабылған блок қой, значит. Кәдімгідей жақсы ойнайды екен, да. 6 минут тығылып, бірақ 6 минут тығылу мүмкін емес қой бұндай картада. Так, братишка, так что бері кел, мен сені өлтіріп тастай салайын. Оп, оп, вот, бір удар бердік. Тағы екі удар бердік. Ей, мен өлтірем, мен өлтірем, тиіспе, брат. Тиіспе. Анау өлтіріп тастайды, ешек. Тиіспеші, брат, өзім өлтірейінші. Оп, өзім өлтірейін. О, өзім өлтірдім, наконец. И бізде екі ақ блок қалды ма? Екі блок қайдан табамыз енді? Че-то, че-то это уже не смешно, не смешно. Табу қиындап кетті. Мына лукпен, по идее, біз блоктар ұстай алмаймыз, иә, сындырмасақ. Супер бонус будет заполнять. Супер бонус деген типа адамдарды бір жерге жіберетін ба или қалай? Көрейікші қазір. Ондай емес ау, супер бонус заспавнить дейді. Ол не бәле? Так, мындағылар лук атып жатыр бір біріне, блоктар бәрі тексеріп жатыр. А, тұр ғой, міне, жеге жіган Джеки. А, ондай емес екен, жарайды. Ойлағанмын, қайдан білейін, мынандай блоктар тұрған, өздері қойып кеткен ғой, значит, да. Алдау қою үшін. Понятно, понятно. Алдауға болады екен, значит, өйтіп. Так, басқа мобтар шығып жүрген жоқ. Мындағы наковальня неғып тұр? А, жарайды. Басқа блок жоқ қой. Қайдан табамыз енді қалғанын? Екі хайдер ғана қалыпты, да. Шерсть ше? Жоқ, шерсть болуы мүмкін емес. Че-то, че-то болмай жатыр. Так, ойынның бітуіне 2 минут 40 секунд қалды, ал біз болсақ әлі таппадық, яғни айтқанда 180 секунд уже. Ал бізде успех вообще жоқ, мыналарды табу невозможно. Мынандай дәу картада тем более екі ақ хайдер қалған, екі хайдер, және қалған бәрі охотник, 10 охотник. Ну, табу как-то, по-моему, невозможно. Андай бір не болмаса, былайынан мынадан бәрін спавнить етіп жіберіп, там ойнатып жібермесе, а так біз мынаны таба алмаймыз, гарантия. Так, нафиг, былай қарай ұштай, брат. Өзім ұшамын ба или қалай? Түсінбедім. Біз, короче, айтайын сендерге бір честно, по секрету, супер бонус, супер бонус деген не өзі, соны түсінбей тұрмын да мен. Біз, короче, таппайтын сияқтымыз ол қалған екі хайдерді. Так, вы получили бірдеңе сіріңке монету. Ал бізде нелер? Супер бонус деген, так. Не? Алам ананы, типа барып. Ей, алайын да мен оны. Так. Алдым ба, типа? Не істедім мен ананы? Жарайды. Короче, біз таппайтын сияқтымыз, өйткені мынаның қасында әр жерге мына жаққа мініп кетсе, тем более таппаймыз ешке. Так, осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын, өйткені мен вообще охот нелерді таппадым. Таппадым және бағана өлтіргенімізбен аяқтаймыз. Супер бонус будет через 4, 3, 2, 1. Так, шығарып жіберші по-братски. А, жоқ, бұтта ұтылдық, ойын бітті. Яғни айтқанда, хайдерлер ұтқан болатын. Жоқ, былай мыналар жүр ма или қалай? Так. А, жоқ, біз ұтылдық, прятки ұтылдық. Короче, видео ұнады деген ойдамын. Осындай видеолар шығып тұрсын десеңдер, лайк, коммент және де подписка жасап, видеоны соңына дейін көре беріңдер. Ал сендермен болған лайк, давайте, амандықта, саулықта кездескенше.